Сәлем, балақай! Сиқырлы сандар әлеміне қош келдің! Баяғыда сандар елінде кішкентай Нөл өмір сүріпті. Оны ешкім мән бермей, «Сен түкке тұрмайсың» деп мазақтай береді екен. Бір күні сандар жарыс ұйымдастырыпты. Бірден бастап бәрі өз күшін көрсетіпті. Бір батыр екен, ол бірінші болып жүгірді. Екі досы бар, жұп болып жарысты. Үш көңілді, бәрін күлдірді. Төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз — әрқайсысы өз өнерін көрсетті. Ал кішкентай Нөл бұрышта тұрды. «Мен не істей аламын?» деп уайымдады. Сонда Бір келіп: «Нөл, сен жалғызсың, бірақ менің жаныма қосылсаң, біз бірге 10 боламыз. Бұл ең үлкен сан», — деді. Нөл қуанып, Бірдің қасына тұрды. Сол сәтте бүкіл сандар таң қалып: «Уау, қандай керемет! Нөл бәрімізді күшейте алады!» — деп айқайлапты. Содан бері Нөл ешқашан өзін қажетсіз сезінбепті. Ол барлық сандарды үлкейтіп, оларға жаңа мән сыйлапты. Осылайша сандар елінде достық пен бірлік орнапты.